Alatau'dың бөктөріндегі ару қала Алматы жұрты, армысыздар. Қуанышты жаңалық, Алматы қаласынан қазбілім ұлттық лицейі өз есігін айқара ашып жатыр. Дәл қазіргі таңда 15 сәуірге дейін тіркеу жұмыстары жүргізіледі. 22-23 сәуір күндері қабылдау емтихандары. Артында тұрған мынау ғимарат, яғни Төлеби көшесі 291-Б мекенжайында орналасқан ғимарат, лицейіміздің ғимараты. Лицей 5-11 сыныптың оқушыларын қабылдайды. Көрейік, танысайық. Біздің лицей Ақтау, Атырау, Қостанай, Шымкент және Алматы 5 қалада қазір өз жұмысын бастады. Өткен жылы 3 қаладан ашылса, биыл 2 қаладан өз жұмысын бастағалы жатыр. Бұл сіздер үшін жағымды да қуанышты жаңалық болады деп сенемін. Қазбірім ұлттық лицейі ұлттық тәрбие, сапалы білімді нақты мақсат еткен 7 жылдан бері жұмыс жасайтын біргелі оқу ордаларының бірі. Біз Қазбірім лицейі, Қазбірім орталығы, Қазбірім ақпараттық агенттігі, Қазбірім баспасы сияқты білім беру саласында маңызды 5-6 үлкен жобаны іске асыратын мекеменің біріміз. Мен мекеменің негізін қалаушы Аятжан Ахметжанұлы берге сіздің балаларыңыз Қазбіріммен бірге биік жетістік дерге жетсін дейміз. Қазбірімнің басты ерекшелігі сіздің балаңыз 11 мектепке түстен кейін қосымша білім беру орталығына жүгірмейді. Сабақ үйірмелері де негізгі сабағы да қосымша сабағы да біздің тараптан болады. Яғни толық күн оқу әр сыныпта 16-18 оқушы. Ондай мүмкіндік әр балаға қол жетімді. Сондықтан сіздер хабарласыңыздар, тіркеліңіздер, уақыт создырмаңыздар. 22-23 сәуір күндері емтихан.